Ұлттық қор балаларға жобасынан қаражат шешіп алуға 16 бүтін 16 мың қазақстандық өтінім берген. 13 мың өтініш мақұлданды. Енді олар тұрғын үй жағдайын жақсартуға немесе оқу ақысын төлеуге мүмкіндігі бар. Мақұлданған сома 1 бүтін 3 миллион доллар. Жалпы бұйыл 18 жасқа толмаған 6 бүтін 9 миллион баланың әрқайсының шотына 100 доллар аударылған. Оны ата-аналары egov.kz немесе npf.kz сайтына өтіп, баланың жеке сәйкестендіру нөмірін енгізу арқылы тексере алады. Келесі жылғы қаржы 2025 жылдың ақпанында есептеледі.